Шымкентте қоғамдық кеңес мүшелері қаладағы елбасы резиденциясын басқа мақсатқа пайдалануды сұрап отыр. Белсенділер дендрологиялық саябақ аумағында орналасқан нысанды ауру балаларды оңалту орталығына айналдыруға жеттей. Кеңес мүшелерінің айтуынша, обаста шақырда жоғары стандарттарға сай орын болмағасын салынған кешен көптен бері қаңырап бос тұр. Сондықтан оны алдағы уақытта басқа мақсатқа пайдалану үшін тиісті орындарға хат жолдамақ. Айта кету керек, саябақ аумағында орналасқан резиденцияның жалпы аумағы 8 гектарға жуық. Оның тек 8-ден бір бөлігінде ғана ғимараттар орналасқан. Оны күтіп ұстауға жыл сайын қанша қаржы жұмсалатынан жергілікті атқарушы органдар бейхабар. Өйткен аумақ толықтай қоршалып күзет қойылған. Ол жерде 8 гектар аумақ резиденциясының аумағы болып бекітілген. Енді 1 гектар жерінде құрылыс болуы мүмкін максимум ол жерде. Нақты есебін білмеймін, өйткені ол менде нақты қазір режимді объект.